Қазір онлайн оқып жатқан оқушылар мен студенттер ғана емес, қашықтан оқудың қызығы мен шыжығын мемлекеттік қызметшілер де көріп жатыр. Осы жүйемен ондаған маман кәсіби біліктілігін арттырды. Олардың оқу желісі қалай өтіп жатыр, тілші баяндайды. Мемлекеттік қызметшілер кәсіби деңгейін 3 жыл сайын арттырып отыруға жетті. Әдетте аудан ауылдағы бөлім басшылары мен мамандары облыс орталығындағы мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалына ат басын бұратын, лекторлармен бетпе-бет отырып білімдерін шыңдайтын. Ал қазіргі төтенше жағдай оларды көк жәшіктің алдына отырғызды. Біздің басты проблема, задача. 20 сәуірде мемлекеттік органдардың 22 бас маманы онлайн оқуға қосылды. Осы сәуір айының 20 мен 24 аралығында көшбасшылық нәтижеге қол жеткізу стратегиялы тақырыбындағы біліктілікті арттыру семинары өз жұмысын жүргізіп жатыр. Біз өзіміздің оқыту процесін Zoom, Microsoft Teams, Moodle платформаларын пайдалану арқылы жүргізіп жатырмыз. Біз тыңдаушыларымызды 2 апта бойы, 2 аптадан кейін олармен жұмыс жүргіземіз. Яғни алған білімдерін практикада қаншалықты пайдаланады, қандай қиыншылықтар кездесіп жатыр, қандай жеңілдіктер бар, стратегияларды қалай пайдаланып жатыр, осы жағына мән беретін боламыз. Кәсіби біліктіліктерін шыңдап жатқан мамандардың басым бөлігі аудандардан. Көргеніміздей, онлайн байланыста кедергі жоқ, интернет желісінің жылдамдығы жоғары, профессор оқытушылық құраммен кері байланыста іркіліс жоқ. Мен үлкен не сұнасыз? Мен айтқаннан басқа тағы да жақсы тың идеялар бар ма? Енді әрине офлайнға жетпейді, бірақ дегенмен де біз осы онлайн тұрғысында мына сапалы қызмет көрсетуді тырысып жатырмыз, себебі оқу процесі үздіксіз жалғасу керек. Оларда дайындықтар жақсы, әзірге интернеттері жаман емес, бірақ енді техника болғаннан кейін техникалық ақаулықтар болып тұрады ғой. Басында бірінші күндері қиындықтар туындады, бірақ бүгінгі күні, бүгін семинардың үшінші күні, әзірге ешқандай қиындықтар жоқ. Осы жылдың ақпан наурыз айларында 400-ге жуық мемлекеттік қызметші түрлі семинар мен оқу курстарына қатысып тәжірибе жинақтады. Мұнда оқу кезең-кезеңмен өтеді. Карантин енгізілуіне байланысты біздер осы сәуір-мамыр айындағы оқытуларды онлайн режимде өткізу туралы шешім қабылдадық. Себебі егер біз бұл айларда оқытуды тоқтататын болсақ, келесі айдың кестесіне өзгеріс енгізілуі мүмкін. Себебі биыл біз 1000-нан астам мемлекеттік қызметшіні оқытуға жоспар құрып отырмыз. Осы 5 күндік семинардан соң келесі оқу курсы 11 мамырда жалғасады. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.